мен сәттілік тудырмасам, қайдан өсіреді дейді ол саудан сені. Сондықтан мен берген рисықтан жұмсаңдар, мен қобли әйе әтия ахада көмін мауды. Біреулеріне өлім келмей тұрғанда дейді. Егер жұмсамай өлім келіп қоса, не болады онда Раббымыз? Онда ол айтады дейді. Робби, лаула ахартани илі әжәлін қорип. Раббым, ғұмырымды сәл кешіктіре тұрмадың ба, қырыңыз? Осы нәрседен сақтасында бар жамызды. Ғұмырымды сәл кешіктіре тұрмадың ба? Не істер едік, егер ол кешіктіре тұрмадың ба? Фа ассоддақа, мынау, атасоддақ деген сөз бір, садақа беру деген нәрсе. Ассоддақа деген сөз дегенде өкіртіп, өмір бақи берер едім садақаны, деп айтады екенбізді өлім сәтінде. Ал енді біз мүмін болсақ та, өзгере ме үкім өлім сәтінде? Лән юахир Аллаху нафсан иза жаа әжәлуха дейді. Алла бізге ескертіп отыр. Ажалым келді ма, кешіктірмеймін дейді. Мерзім аяқталды, мүмкіндік бітті. Енді осы күйінде қайтасың Алла Тағала болды. Үлгергеніңді үлгердің, үлгермей қалғаныңды үлгермей қалдың. Бізді де күтіп тұрған бір қауіп қатер бар екен да. Сондықтан дүниеге деген махаббат, құрмет бауырлар, қанша мал тапсаң да дүниеге деген, ақшаға деген жүрекке кіргізбеңіздер ешқашан. Ол қолыңда болсын да. Біреу қарыз сұрай ма? Мә. Біреу көмек сұрай ма? Мә. Салмандай хадисінде айтады пайғамбар ұсасам. Дахала раджулун әл-жанна. Қияметтегі бір көріністі айтып отыр. Жәннатқа кіргендердің жағдайларынан біреуінен бір ер адам жәннатқа кірді дейді. Фараа ала бабиха мактубан. Сөйтіп жаңағы кіріп баратқан есігінің төбесінен жазуды көрді дейді. Сондағы жазуда ас-садақату би ашри амсалиха деп тұр. Әр садақаға 10 еселеніп беріледі. Енді астына қараңыздар. Уал қарду қарыз. Ал қарыз сәманияты ғашара дейді. 18 еселенеді дейді. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан біреу қарыз сұрап келгенде біліңіз. Алладан басқа ешкім жіберген жоқ оны. Сосын сізден сұрады ма? Алла Тағала сізді көздеді. Назары сізде тұр қазір. Бір дәрежені атап қоюды мүмкін сізге. Осыдан қазір мүлк етпей орындаса, кетті дәреже деп отыр оның саған. Біз дәрежелерден өзіміз атқа жасап отқан адамдарымыз құрметті бауырлар. Қай жерде сараңдық істеп алдық, біз атқа жасадық жаңағы аталып тұрған дәрежеден. Сауаптан. Сондықтан дүниеге деген махаббат бізге ескертілетін нәрсе. Өлім сәтінде біз үшін ең қиын нәрсе осы дүниеге деген махаббат. Осыдан сақтану керек. Осымен шама келгенше жүрегімізді реттеп алу керекпіз де, бұл дүниемен қалай мәміледе боламыз, қалай істесеміз бұны Аллаға нау үшін деген.